хабарымызды жалғастырамыз қазақстанда эпидемиологиялық ахуал тұрақталып келеді коронавирус жұқтырғандар саны көрт азайды өткен тәулікте 789 адамнан індет анықталды COVID-19-ға шалдығудың ең көп дерегі нұрсұлтан қаласында қарағанды облысы мен алматы қаласында тіркелді осылайша елде пандемия басталғалы 1 миллион 378 мың адам коронавируспен ауырған оның 95 жазылып шықты бүгінгі республика бойынша 22 мыңдай адам инфекциядан емделіп жатыр оның 26-сы ауруханада ал тоғыз науқастың жағдайы ауыр қазір елдің барлық өңірі бағалау матрицасының жасыл аймағында